Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің облыстық департаменті биыл 200-ден астам мемлекеттік қызметшінің құқығын қорғады. Оларға іссапар шығыны толық төленбеген, сонымен бірге кезекті еңбек демалысының ақысы кешіктірілген. Мемлекеттік қызметшілерге сыйақы беру кезінде олардың сыйақыларын берілуі заңнамаға сәйкес, сонымен қатар іссапар шығындарының төленуі уақытылы, сонымен қатар еңбек демалысының ақының төленуі, сондай-ақ жаңағы мемлекет орындарға біздер бару арқылы үстеме жұмысқа тарту бар, қазір уақытта заңнамада заңсыз тарту үстеме жұмысқа мемлекеттік қызметшілерді. Сол бойынша да біршама мемлекеттік қызметшілердің құқықтары қорғалған болатын. Жалпы бұл мемлекеттік қызметшілердің құқықтарын қорғау тек қана бұндай департаменттің талдау жұмыстарынан да басқа да жаңағы азаматтардан келіп түскен өтініштерге де қатысты. Тек департамент мамандары ғана анықтап заңсыздықтың жолын кеспейді. Өз кезегінде азаматтардың өздері де өтініш түсіреді. Биыл 116 өтініш түскен, оның 27-сі бойынша тексеру жүргізілді. Көбінесе бізде негізгі біздің департаменттің құзыретіне өтініштерді жаңа мемлекеттік қызметшілерді заңсыз жұмыстан босату, сонымен қатар бос лауазымдарға конкурс өткізу кезінде жаңағы заңсыздыққа жол беру деген сияқты, жаңағы сыйақы беру кезіндегі заңсыздыққа жол беру, осындай бойынша өтініштер түсіп, біздер мемлекеттік қызметшілердің құқықтарын қорғаған болатын. Жаңағы заңсыздыққа жол берген сыйақы төлемеу бойынша, мысалы үшін, мемлекеттік орындарға жаңағы тексеру жүргіземіз, жоспардан тексеру жүргіземіз, арыз нәтижесінде сол бойынша мемлекеттік орындарға ұсыным береміз, сыйақы төлету арқылы. Сонымен қатар жаңағы төлем жүргізу арқылы болды ондай көбінесе. Сонымен қатар конкурс кезінде де бұзушылықтар жол берген уақытында конкурстың шешімдерін жою болды. Шешімдерін жойып қайтадан конкурс өткізу деген сияқты сондай жағдайлар бойынша құқықтар қорғалуда мемлекеттік қызметшілердің. Сонымен бірге әдеп кеңесінің көшпелі отырысында Хұрымтау ауданы Құдықсай ауылдық округінің әкіміне қатысты тәртіптік іс қаралды. Ол атқарылған істің актісін қабылдап, ақшасын да аударып жіберген. Сонымен бірге Батыс Қаз жер қойнауы серіктестігі мен Ақтөбе бөлімшелік көліктік санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының талдау нәтижелері қаралды. Эльмира Көшекбай, Тоқжан Әлімжан, Досжан Жасұланов, Ақтөбе телеарнасы.